жігіттер, көмектерің керек. Көлігіңді шығар. Саған ешкім көмектеспейді бұл жерде. Демек, жақсылықты түсінбеймін де. Жақсы. Өзім хабарласам анда. Алтай, араласпас дедім ғой мен саған. Сен қолыңды! Араласпас! Қолыңды! Араласпас мұндай мәселе. Жігер деп осылардың кесіріне. Сен білесің ба? Ешкім ешқайда хабарласпай. Тынышталамыз, тынышталамыз. Бұл бақылау жұмысына мұқият қарауларын сұрайым. Сынаққа өту осыған байланысты. Сынтты ғой, онда бастаймыз. Омар, Нияз, егер шпаргалық көретін болсам, айттады демеңдер. Бастадық. Не деген ақымақ едім. Досымды сатып кеттім. Жай-жай іштен кетпейді. Қазір медицинаның дамыған заманы бәрі орнына келер. Дәрігер, қалай? Аман қала ма? Науқас көп қан жоғалтқан. Егер қан тапсыру керек болса айтыңыз. Жоқ-жоқ. Қолымыздан келгенінің бәрін жасадық. Енді туыстарына хабар беріңіз. Ұзаққа бармайды. Әй, ұлпанай, ұлпанай. Саған не деп айтам? Менің кесімімен сенің әкең өлгелі жатыр дейін бе? Кім екен? Нұрәлі? Иә. Бұл Данияр ағаң ғой, Алтайдың досы. Данияр аға, иә, қалайсыз аға? Амансыз ба? Нұрәлі, жағдай ауыр болып тұр. Ұлпанға қоңырау шалып ала алмай жатырмын. Тұтқасын көтермегеніне қарағанда сабағында ғой деймін. Емтиханда шығар? Не болды, бірнәрсе болып қалды ма? Алтай, ол оған оқ тиіп ауруханаға түсті. Қазір қалай, аман ба өзі? Иә, бірақ дәрігерлер ешқандай үміт жоқ деп жатыр. Көп қан жоғалтыпты. Данияр аға, Ұлпанның жауап бермеген дұрыс болған екен. Оған қазір уақыт ойымда болмайды. Иә, білем қой, бірақ бұл жерде естіп бөтен басқа амал жоқ қой. Дәрігерлер аз қалды деп отыр. Данияр аға, мен барлығын жақсы түсінемін, мен оған өзім естіртемін. Жарайды, жақсы. Уақыттарымыз бітті. Жұмыстарымыз тапсырамыз. Хабит Махмұтұлы, мен аяқтадым. Міне, жарайсыз Әшірова. Көрдіңіздер ма міне? Әшірбадан үлгі алу керек. Ылғи да сабаққа дайын. Телефонымды ала берсем бола ма? Ала қойыңыз, ала қойыңыз. Ұлпан.
Туыстарына хабар бердіңіз бе? А? Туыстарымен хабарластыңыз ба? Иә, қоңырау шалдым. Дәрігер, олардың жағдайы қазір. Қандай жағдай болмасын есіңізде болсын. Жұбан бүгін түннен қалмайды. Тұрындар жұмаған біреу хабарласыпты. Нұрәлі шығар, сен сыңғырлаған дауысыңды естігісі келген. Жоқ, Нұрәлі емес. Алло, Ұлпан? Данияр аға, сымағын хабарласыпсыз ғой. Иә. Хабарластым саған. Мұнда бір жағдай болып. Әкеме бірдеңе болып қалды ма? Әлде тағы қаңғысым көтерілді ма? Данияр аға, не болды? Әкеңе ме? Ол жұмыста. Мен өзім дүкенге шығып кеткен ғой. Бүгін бір жиенімнің туған күні еді. Соған қандай сыйлық аларымды білмей, өзіммен ақылдасайын деп хабарласқам ғой. Данияр аға, неге сонша қорқытасыз? Жиеніңіз қаншаға толып жатыр? Жібек, баланың төсегі мен комодын ашық түсті. Емен ағашынан жасалған шиқазға тапсырыс берсек кетеді. Алдындағы таңдағаныңыз несімен ұнамайды? Ал маған жарқырап тұрған ұнамайды. Ашық түсті. Мынау нәрестеге қымбат емес пе? Бола берсін. Сәбиім молшылықта өссін. Мен шөбірімнен еш нәрсе аямаймын. Шынымен де әке, жақында мына үйде сәбидің іңгәлаған дауысы шығады деген ой кәдімгідей маған күш қуат береді. Өмірге деген құштарлығыңды арттырып жібереді екен. Иә, бала деген өмірдің мәні ғой. Біраз уақыт бойы басымызға қара бұлт төніп кетіп еді. Енді бір жақсылық күтіп отырмыз. Анашым ата үйдесіздер ма? Нұрәлі ертеге қалған ба? Үйде екенсіздер ғой. Не болды балам? Деп кранмен апарамыз, тұхыт қоямыз. Е? Енді қайсын қоямыз? Сары, жасыл? Қайсын қоямыз? Жасылдың ба? Сары? Күпі. Сказ дайын болды. Байқайым, зергетін түрлерін жоқ. Әрине, ондай көмекшімен біз үлкен қалан лезде соқып тастаймыз, е? Қайсын? Өй, жаным, ақылдым сол. Бірден тапты. Өтті ақылды бұл өсіп келе жатыр. Е? Е, Арман, біздің қызымыз сырт келбетімен ғана емес, ақылдылығы да саған тартқан. Е, қызым? Мен де ұқсайды маған. Бұрындары сәбилердің барлығы маған бірдей болып көрінетін. Ол не дегенің жан? Біздің ханшайымымыз ерекше. Ерекше? Оның үстіне қыз бала деген ол баладан артық болады. Сіңбенің не дегім деп тұрсам мен? Енді қыз бала тілекші, әке шешесіне қамқор. Ал ол ше? Қандай келін тап болатынын бір ғдай білсін. Ерсен соң сөзін сөйлеп кетіп жүрсе тағы. Аида Әшірова. Аида Әшір. Жаным. Оғатқаны қалай. Сонда сенің қайнатаңның қылмыстық іске қатысы бар болғаны ма? Ата бәрі бір емес, ол өлім аузында жатыр. Қазір санаулы ғана минуттар қалды. Уайымдамашы балам. Әке, көмектесеміз ғой. Әрине көмектесеміз, қолдан келгенше. Алтай бізге бөтен адам емес, құдамыз. Сіздер қалайша түсінбей тұрсыздар. Ертең құдай сақтасын, олай бұлай болып кетсе, Ұлпанның жағдайын ойладыңыздар ма? Жоқ, оған жол беруге болмайды. Қазір мен бүкіл аурухананы аяғынан тік тұрғызам, мақты дәрігерлерді табам, кеттік. Болды, сөйтекші.
Я Алла, бәрі жақсы болса екен. Ата, мен де сізбен барам. Тыныш отыр. Мен өзім тындырам. Сен одан да Ұлпанды барып жолдан күтіп ал. Енді жетпегені бізге жаман хабарды біреудің жеткізген еді. Данияр аға ешкімге айтпаймын деп сөз берген. Одан басқа ешкім білмейді. Қазір тілеулес адамдар көп. Бірақ білмейсің ғой қалай жеткізеді. Жақсы. Кеттім. Жолыңа абай бол. Неге сонша ұзақ не болды екен? А, сен бе? Мен? Сен кімді күтіп едің? Әзілдейтін уақыт емес. Қазір балаларды ойлау керек. Балалар демекші, сенмен сөйлесуім керек еді, Жібек. Жібек. Мен жасаған қылықтарым дұрыс болмағанын мойындаймын. Және сен мені кешіреді деп үміттенбеймін. Бірақ өтінем, мен өз еркіммен жібер. Ажырасайық. Жібек. А, не дейсің, не деп тұрсың? Көз ашық адамдар сияқты ұшусыз, жанжалсыз ажырасайық. Менің қызым бар екенін білесің. Оның әкешесімен бірге өскен қалаймын. Сондықтан... Ааа, міне мәселе қайда жатыр. Мен сені балаңның жағдайын ойлап, күйіп пісіп жатыр ма десем? Жібек, таныш қана сөйлесейікші. Мен әңгімелесуге келдім. Нұралының не қатысы бар бұл әңгімеге? Нұралының өмірі уайым қайғысыз. Атасы бүкіл жағдайын жасап берген. Уайым қайғысы дейсің бе? Солай айтуға қалай дәтің барады сенің? Алтай өлім аузында жатыр. Оны Ұлпан еститін болса? Алтай өлім аузында? Сәбит Ниязұлы, түсініңізші. Бұл жерде ақшаның не қатысы бар? Бізде білікті дәрігерлер жұмыс істейді. Олар қолдарынан келгенше көмегін көрсетті. Егер менің құдам өлім аузында жатса, жеткілсіз көмек көрсеткен болды. Ендігісі енді Алланың қолында. Біз жаратушы емеспіз. Дәрігерлер сіздің құдаңызға қажетті отанын жасады. Демек қайта жасау керек. Керек дәрігерлерді шақыру керек. Санавиацияны ма? Мақты дәрігерлерді ма? Ғарыш кемесін шақырасыз ба? Өзіңіз білесіз. Дәрі-дәрмекке тапсырыс беру керек. Бірақ жуан тірі қалады. Түсінікті ма? Иә, түсінікті. Алтай өлім аузында? Иә, оған оғатқан, көп қан жоғалтыпты. Нақтысын білмеймін де. Бар білерім, бұл жағдайды Ұлпан еститін болса, мұнай дегілер қайғы мұңсыз отыра алмас. Алтай өлім аузында. Мен естімеппін. Ұлпанға аузыңды ашатын болсаң, ісім сенмен болсын. Жоғалтатын түгім де жоқ. Ұқтың ба? Ана отырған Нұрәлі мен?
Жарет, көріскенше. Абайлап жүр. Нұрәлі, тосын сөй деп осын айт. Ала қой. Мен негізі азық түлік алайын деген. Азық түлікті қайтесің? Әлде үйде тамақ таусылып қалып кетті. Әкеме барайын деген. Әкемнің тоңазытқышында шұжықтан басқа түкте жоқ. Соған ыстық тамақ әзірлеп берейін деген барып. Әкеме дейсің бе? Иә. Сонда не? Назима тамақ дайындамай ма? Қатырасың сен де. Енді ас әзірлеймін деп қаланың бір шетінен екінші шетіне тамақ тасып жүрмейтін шығар. Ол. Ол сонда көшіп кетті ма не? Енді, иә. Мен естімедім ғой. Ренжімеші, Нұрәлі. Сенің көңіліңді түсіргім келген жоқ. Сосын, бұл саған соншалықты маңызды ма? Иә, түк емес. Әкем тағы да көңілдесімен кездесіп жүреді, маған оның қатысқанша, иә? Өзімде естігенде таң алдым, шын айтам. Ренжімеш, білесің ғой, Назима ешкімнің сөзіне де құлақ аспайды. Көп болды ма көшіп кеткенде? Демек, сен маған айтпай онымен араласып жүрсің ғой, иә? Жоға, не айтып тұрсың? Мен Назимаға тек қана оның қызына ғана қарайласуға барып жүрген. Оның күнәсі жоқ қой. Көлікке отыр, үйге қайтамыз. Үйге? Иә, үйге. Бөліміне кедергі жасамаңыз. Несі боласыз ба? Жоқ, бірақ. Бірақ дегенді қойыңыз. Жансақтау бөліміне тек жақын туыстары немесе дәрігердің рұқсатымен адамдар кіреді. Сізге сондай рұқсат берді ме? Жоқ, сіздер неге қайтадан ота бөліміне алып бара жатсыздар? Барлық сұрақтарды емдеуші дәрігеріне қоясыз. Емдеуші дәрігер? Қазір. Алаңдама. Оны ота жасауға алып кетті. Алтай аман қалса екен. Еліміздегі ең мақты дәрігерлерді алдырып жатыр. Сіздің айтқаныңыздың бәрі дұрыс болып шықса екен деп тілеймін. Қолдан келгенді жасадым ғой, келін. Біздің қолымыздан келетіні тек сыйыну. Қазір профессор Бектұрып барамын. Ертең Ұлпанды ауруханаға жатқыз деймін. Не үшін? Ұлпанның жағдайы жақсы ғой. Біз оған не деп түсіндіреміз? Ол жақында ғана бүткіл сараптамаларын тапсырып шыққан. Бұл менің шаруам. Сен уайымдамай ақ қой. Анашым, біз келдік. Әке, кейін хабарласам. Балалар келді. Қызым, бақылауыңды қалай тапсырдың? Жақсы, рахмет апа. Аздап шаршап тұрмын. Бөлмеме бара берсем қарсы болмайсыз ба? Барып жата ғой әрине. Тіпті жатқызған күннің өзінде тиісетін ештеңе таппай отырмын. Сәке, келініңіздің сараптама нәтижесі өте жақсы болып келе жатыр. Бұндай болады деп кім ойлаған?
Сәкен Ғабитұлы, сіз мені түсінбей отырсыз. Ұлпанды ай күніне жеткізу үшін ауруханаға жатқызу керек. Шынымды айтсам, Сәке, дәрігер мен ба, кім екенін білмей отырмын. Сіз профессор. Сондықтан да профессор ретінде Ұлпанның жүктілік кезеңі жақсы өтіп жатқанын мәлімдегім келеді сізге. Оның нәтижесі... Мен сіздің мынау қағазыңызда не жазылғанын білмеймін. Бірақ менің мына жерім бір жамандықтың болатынын сезіп тұр. Түсінесіз бе? Түсінем, әрине, түсінем. Егер Ұлпанды бізге жатқызсақ... Онда менің жүрегім тұрсыздалар еді. Өтінем сізден. Ұлпанды тәулік бойы медициналық бақылауға алыңыз ба? Қайтеміз. Онда әрі қарай сақтық шараларын жасасақ артық болмас. Міне, бәрекелді. Рахмет сізге. Бұл әңгіме екеуміздің арамызда қалады деп үміттенем. Жаным. Ау. Айтшы маған. Экономикадан семинарға дайындалым керек. Маған ренжіп жүрсің ғой, е? Нәзима үшін ғой. Ұлпан, ренжіп жүрген жоқпын. Маған жақсылап дайындалу керек. Өтінем, кешірші. Саған айтпай, Нәзима мен кездескенім дұрыс болмады. Енді бұлай қайталан бет сөз берем. Ұлпан. Сенің қандай күйде екеніңді жақсы түсінем. Олардың ара қатынасы саған да, апама да қалай ауыр тиетін сезем. Кейде қатты қысылам. Сонымен, уәденің аты уәде. Е, келістік. Кешірші мен, досым. Ақшаны алмауым керек еді. Жоқ деп айтуым керек еді. Білем, сен маған ескерткенсің. Өтінгенсің де. Ал мен ақымақ болдым. Мен сізге адам сияқты айттым ғой, мұнда тек жақын туыстар немесе дәрігердің рұқсатымен кіруге болады. Шығыңыз тесіліп. Иә. Кешіріңіз. Әке, мен хабарласа алмай отырым. Данияр ағаммен сөйлескенде оның жұмыста деп айтты. Ол не хабарласты ма? Данияр ағаны айтам. Өзімде қорқып кеттім. Әкемнің тағы да қан қысымы көтеріліп кетті ма десем, сөйтсем жиенінің туған күні екен. Соған сыйлық таңдап берші. Түсінікті.
бірақ ол кісі бір нәрсені жасырып тұрғандай көрінді. Не үшін телефонын алмай отыр екен? Мүмкін телефонын қуаты бітіп қалған шығар. Әкем ылғида бос емес. Әлде көрмей қалды ма екен? Енді жақсы көретін ісіңнің қызығына түссең солай болады ғой, өзің жақсы білесің ғой. Енді көретін уақыт болды ғой. Мүмкін ол кездесуге кетіп қалған шығар. Солай деп ойлайсың ба? Енді ешкім кедергі жасамасын деп телефонын өшіріп тастаған шығар. Әкеміз әлі қартайып та тұрған жоқ. Өзіне де қаншама рет айттым, жақсы әйел тауып үйленіңіз дедім. Иә. Әкеме жақсы әйел табылса, жаман болмас еді. Әкем де бақытты болуға лайықты. Рахмет, Алу апай. Құймағыңыз өте дәмді болған. Оған не қосасыз? Ұлпан, тәбетің жақсы екен. Иә, ата, екі адамның тамағын жеп, өзімді жақсы сезініп отырым. Нұрәлі, әкем сол күйі хабарласпады. Алдында кездесу туралы айтқаның шын сияқты. Маған профессор Бектұрып хабарласты. Иә, ол кісіге алдында сараптамаларымды өткізген болатынмын. Бәрі жақсы деді. Солай болмай тұр ғой. Профессор сені шақырып жатыр. Қазір тамағың ішіп болғаннан кейін Нұрәлі сені клиникаға жеткізіп салады. Ата, бүгін психологиядан жаңа тақырып өтеміз. Бармасам болмайды. Ұлпан, қайдағы бір лекция сенің балаңнан артық ба? Ана тамағың жеді, сонан кейін жинал. Ешқайда да бармаймын, ата. Мен алдында клиникаға барғанда бәрі жақсы деген, неге маған бағыт-бағдар бере бересіздер? Сіздерге кішкентай баламын ба? Ұлпан. Әке, оны былай қатты қысудың қажеті жоқ. Одан ары шиеленістіріп аласыз. Ол, мен өзім сөйлесем. Немеге тиісе беріңіз сол болса? Әкесі өлең деп жатқызды. Ей! Адамгершіліктеріңіз қамаған екен. Иә. Кешіңіз, кіруге болам екен? Кіріңіз. Мен Жұбановтың жағдайын білейін деп едім. Оған дәрігерлер тағы да бір ота жасады ғой. Иә. Егер олар Шәлімовтың бригадасын шақырған болса, демек, сізге айтарым, досыңыздың күні шектеулі, оның өкпесіне оқ тиген. Ал осы оққа дейін тірі жатқаны жасанды өкпе вентиляция арқасы. Бірақ оның туыстары, қызы бар екен. Осы оққа дейін біреуінің осында бас сұқпағанына таңым барды. Адам өзі өлім аузында жатса, сонда жүректер тас болып кеткен бе? Сен не алар емес? Рахмет. Мен сыртта күте тұрамын. Ұлпан! Ұлпан!
Ұлпан, тым болмаса мені тыңдашы, өтінем. Неге, Нұралы, неге? Неге мен олар тыңдай беруім керек? Неге өміріме араласып, басқаруға болады деп ойлай? Жаным, алтыным сол, сен дұрыс түсінбедің. Олар тек сенің өміріңе және біздің баламыздың өміріне алаңдағандықтан ғана солай істейді. Менің жағдайым жақсы. Солай бола тұра, неге мен сабағымды тастап ауруханаға баруым керек? Өйткені сен аман қалуыңа және біздің болашақ баламыздың аман қалуына барлық жағдайды істем деген жоқсың ба? Енді не болды, Ұлпан, кішкентай қыз сияқты өкпелейсің? Мен сені түсінбедім. Жәрет, қауіптің бар екенін ұмытып кетіп. Бұған дейін бәрі жақсы болған. Сол үшін мән бермегем. Балжан, оғай болды. Болды. Жаман нәрсені ойлама. Қайшылама. Жақсы, сабақ біткеннен кейін ауруханаға апарам. Алып кетесің ба? Әрине, алып кетем. Біздің жұлдызды сәтіміз туды. Мен саған айтып едім ғой. Күндердің бір күнінде әкең бізді мойындайды, бізді жақсы көреді деп. Иә? Қазір сен су шашапай алып кетеді. Ал біз кеуіміз құжаттарды рәсімдеуге барамыз. Міне, өзі де келді. Қазір келе жатырмын. Арман таң атпастан қайда кетті? Білмеймін. Енді маған қалған соның ақыл үйреткен еді. Оныңы де бір шетінен дұрыс шығар. Алтайдың отасы қалай өтті? Дәрігерлер не дейді? Өй, ештеңе де болмайтын болды. Бекер ақшаны шашыппын. Әке, неге олай дейсіз? Бас дәрігерді бекер тыңды маған екен. Олар басында маған айтып еді, біздің қолымыздан келмейді деп. Алтай адам болмайды. Біздің мақсатымыз бұл хабарды әрі қарай да Ұлпанға жеткізбеу. Бірақ ол кейін бізді кешірмейді ғой. Әкесімен қоштасуға мүмкіндік беру керек. Біздің қателігімізден шүбіріме бірдеңе болатын болса, біз өзімізді өмір бойы кешірмейміз. Әке. Жібек. Бір ел ауызға екі ел қақпақ. Ешкімді аямаймын. Мұнымыз адамгершілікке жатпайды. Жоқ. Мен сізді өзгерген бе десем? Сен еш нәрсеге түсініп тұрған жоқсың. Назима, сен Ашеровтарың қандай адам екен білмейсің ғой? Неге білмейді екен? Ашеровтар отбасы ең бай, ең беделді, ауқатты отбасылардың бірі. Сен айтып тұрған байлық ол бос сөз, көз бояушылық. Олар мүлдем басқа адамдар.
жеткізіп салғаныңа рахмет жаным. Мен бара берейін, я Хабит Әбдірұлы сауыққа кешіккенді ұнатпайды. Ұлпан, анау баспалдақтан қатты жүрме, жарай ма? Бақылау жұмысы аяқталған соң мен сені осында күтем. Сосын екеуміз профессорға барып денсаулығымды анықтаймыз. Не болды? Сөмкем жоқ, көрікте қалдырдым ғой деймін. Қозғалма, өзім алып беремін. Ойбай, Ұлпан, мына сөмкең тым ауыр ғой. А? Мына сөмкені айтып тұрсың ба? Қатырасың. Жәрет, асығып тұрмын. Бара берейін, е? Көріскенше. Сәттілік. Не істеп жатқанын білсең ғой. Әкесі өлім аузында жатыр, қыз болса дым білмейді отыр ғой. Масқара. Алтай аға өлім аузында жатыр ма? Оны Ұлпан білмей ме? Жоқ, білмейді, айтып отырмын ғой. Кеше ғана Жібекпен адам қысып сөйлесең дегенім, одан дым шықпады. Сұмдық ай. Олар не? Түсінбей ме? Тек қана өзіне керек нәрсесін ғана жасайды. Қазір не үшін құрбы болып жүрм? Қап, Ұлпанның телефонына бірдеңе болған сияқты. Арман, біз Ұлпанға ескертуіміз керек. Алдымен өзіміздің шаруамызды бітіріп алайықшы. Жарайма. Ойланып тұрмын. Назима, енді қызыңнан құрбың артық емес шығар? Жоқ, сен таңда. Я құрбың, я қызың. Бәрі жақсы болды, уайымдама. Алтай, кешіріңізші мен. Қолымнан келмейді. Қызыңызға бұл жағдайыңызды айта алмаймыз. Кешіріңізші. Кешіріңіз. 325 Б аудиториясын қайда екенін? 325? Міне мына жерде, я. Рахмет. Кешіріңіз. Әшірованы шұғыл түрде деканатқа шақырып жатыр. Назима, сен мұнда не істеп жүрсің? Ал сен мұнда не істеп отырсың? Кеттік жүр, жылдам. Тоқташ, қайда бара жатсың? Ұлпан, сен әлі маған алғыс айтатын боласың. Анау Нұралының досқандары нағыз. Оңбағандар, ұяттан безгендер. Саған әкеңмен қоштасатын мүмкіндік бермей жатыр. Жүр, Назима, не айтып кеттің? Не болып жатыр? Әкең өлім аузында жатыр деймін. Ал сен болсаң әлі маған сұрақ қойып тұрсың. Алтай аға ауруханада. Саған бәрі айтпай жасырып отыр. Егер қазір тездетіп сонда бармасақ, онда әкеңмен қоштаса алмай қаласың.